Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Биыл қазақ халқы ел тәуелсіздігінің 24 жылдығын атап өтеді. Тәуелсіздік күні мерекесі қарсаңында ұлтымыздың ұлы мерекесі құтты болсын дейміз. Тәуелсіздік еркіндігім, қасиеттім, қастерлім, өзің барда өзегімде жоқ шер мұң. Кеше сенің келбетіңді арман қып, боданыңа бұғауландық басқа елдің. Бабалардың басын тігіп бәйгеге, аналардың жанарына жас бердің, уай еркіндік қош келдің. Ақын Қалқаман Сарин тәуелсіздік күнін осындай жыр шумақтармен қарсы алыпты. Иә, осы жылдардың ішінде еліміз бір ғасырда еңсеру мүмкін емес ұлы істерді, ірі-ірі әлемдік жобаларды жүзеге асырды. Сондықтан мығым мақсаттарды межелеген жылдардың әрбір күні ұмытылмайды. Ендеше тәуелсіз Қазақстанның тарихын бірге жасап, бірге сомдайық. Мереке құтты болсын, ағайын. Қайырлы таң, қазақ елі. Жанымызға шабыт сыйлаған жаңа күн жақсылыққа толы болсын дейміз. Өмірімізді мән мен мағынаға толтырған оқиғалар мен жан сергітер жаңалықтарды өздеріңізге ұсынып отырған әріптесім Ерлан Әбдірұлы. Және Ольга Спирина. Ал енді бүгінгі күннің маңызды мәдени оқиғаларына тоқталсақ. Таяуда елордамыздың Тілеп Қобыз сарайында тәуелсіздік күніне арналған азаттық туы желбіреп атты мерекелік кеш көрермен назарына ұсынылды. Ал бұқаралық ақпарат құралдарының жетістіктеріне келер болсақ, Қазконтенттің құрамындағы әдебиет порталы 160-тан астам қазақ тілді сайттардың интернет форумында жүлделі орынды иеленді. Үздіктердің қатарынан көрінген порталдың негізгі мақсаты жас ақын жазушыларға ақпараттық қолдау көрсетіп, қазақ әдебиетін ғаламторда жүйелі түрде насихаттау екенін әдебиет сүйер қауым жақсы біледі. Иә, бұл үлкен жетістік. Ал Қазақ ұлттық өнер университеті Түркиядан гастрольдік сапардан оралды. 160-тарында студенттен тұратын шығармашылық топты Қазақ ұлттық өнер университетінің ректоры Айман Мұсақажаева бастап барды. Танымал қазақстандық скрипкашы Анкараның ең ірі концерт залындағы бағдарламасын тұңғыш президент күні мен тәуелсіздік мерекесіне арнады. Мұндай мерекелік шаралар тәуелсіздік күнінің тарихи мәнін тереңдете түсері сөзсіз. Құрметті көрермендер, ал біз әріптестеріміздің бейне сюжетімен еліміздегі оқиғаларға оралсақ. Биыл қазақтың біртуар ғалымы энциклопедист Шоқан Уәлихановтың туғанына 180 жыл толуына арналған Шоқан асулары атты көрме ашылды. Көрмеге Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық мұражай мен Алматы облысы Кербұлақ ауданындағы Шоқан Уәлихановтың алтын емел мемориалдық мұражай қорынан, сондай ақ мұрағат қорынан алынған ұлы тұлғаның өмірі мен қызметіне қатысты экспонаттар қойылды. Шоқан Уәлихановтың 17 жасында жазған «Письмо Березину» деп аталады. Бұл бірінші керемет теңдесі ғылыми мақаласы. Ал жалпы Шоқан Уәлихановтың ғылыми мақалаларының ішінде дүниежүзіне алдымен белгілі болғаны Қашқария экспедициясының соның жазбалары. Одан бұрын Қырғызстанды зерттеу. Жалпы Шоқан Уәлихановтың ғылыми мұрасы үш саладан тұрады. Қырғызстан, Қашқария, Шығыс Түркістан және Қазақстан. 1858-59 жылдары Шоқан Уәлиханов Әлімбай деген лақапатпен Шығыс Түркістанға, Қашқарға саяхат жасап, өңірдің тарихы, географиясы мен этнографиясы жөнінде аса құнды зерттеулер жазған. Осы сапар кезінде жинақтаған материалдары негізінде Қытайдың Нанлу провинциясының шығысындағы 6 қаласы туралы еңбегін жазды. Еуропалықтар үшін беймәлім болып келген Қытай аймағындағы Шоқанның ашқан жаңалықтары ғалымдардың жоғары бағасына ие болды. Биылғы жылы қазақтың ғұлама ғалымы, ағартушы, демократы, этнограф, саяхатшысы Шоқан Шыңғысұлы Уәлихановтың 180 жылдық мерейтойы аталып жатыр. Міне соның құрметіне орай біз мына Алматы облысы Кербұлақ ауданында орналасқан Шоқан Уәлихановтың алтын емел мемлекеттік мемориалды мұражайы және біз мына Қазақстан Республика бойынша орталық музеймен бірлесе Шоқанның 180 жылдығына жаңағы осындай жылжымалы көрме ұйымдастырып жатырмыз. Қазақтың аса көрнекті ғалымы Шоқанның шығармалары ұлт мәдениетінің рухани әлеміндегі шоқтыға биік қайталанбас дара туындылар. Оның артына қалдырған тарих, этнография, құқық, фольклор, география, филология салалары бойынша жазған мұралары ғасырлар бойы маңызын жоймайтын тағылымы мол сарқылмас бай қазына. Шоқан мұраларын оқу, білу, насихаттау үлкен борыш. Көрмеде Қазақстан Республикасының мемлекеттік орталық мұражай қорында сақтаулы Шоқанның жеке бұйымдары, қол жазбалары және шығармалары сондай-ақ ол туралы жарық көрген кітаптар мен басылымдар насихатталды.
өткен қазақ тіл ғылымының аса көрнекті өкілі Әбжан Құрышжанұлының 85 жылдығына арналған халықаралық конференцияда ғұлама ғалымның түркі дүниесі, тілі мен тарихы, оның руханият әлемін зерттеуге қосқан үлесі талқыланды. Конференцияға отандық және шетелдік түркітанушы ғалымдар, тіл мамандары қатысты. Тақырыпты тілшілеріміз тарқатады. Тіл білімі саласында ескі түркі жазба мұраларына қалам тартып, халық тілінің інжу маржандарын терген белгілі түркітанушы ғалым, филология ғылымдарының докторы, профессор Әбжан Құрышжанұлының 85 жылдығына арналған халықаралық конференция Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық университетінің ұйымдастыруымен өтті. 2007 жылдан бері біздер Әбжан Құрышжанұлының құрметіне жыл сайын Құрышжанұлы оқуларын өткізіп тұрамыз және әр 5 жыл сайын осындай халықаралық деңгейде іс-шара өткізіп тұрамыз. Әбжан Құрышжанұлының бұл 85 жылдығына арналған конференцияға әлемнің бірнеше елдерінен мақалалар келіп түсті және көрнекті ғалымдар осы конференцияға қатысу үшін арнайы келіп отыр. Конференцияға тек еліміздің ғана емес, сонымен қатар Түркі академиясының профессоры Амантай Шәріп, Фикрет институтының директоры Мырзаберген Малбаков, Түркия елі Стамбул қаласының Йылдыз техникалық университетінің профессоры Мехмет Өлмес сынды өзге де шетелдік түркітанушы ғалымдар, тіл мамандары арнайы қатысып сөз сөйледі. Бүгісі тек қана қазақ тіл білімінде ғана емес, түркітануда және әлемдік түркітануда мойындалған терезесі тең түскен көрнекті ғалымдармен сондай ғалым. Бұндай дәрежеге, бұндай деңгейге ол кісі қалай жетті? Біріншіден ол кісінің мына ғылыми тұлға ретіндегі тереңдігі. Сосын мына ғылыми деректі әбден тәптіштеп тұрып зерттегені. Екіншіден ғылыми деңгейінің өте жан-жақты дайындығы күшті. Қазақ тілі мен түркі тілдері тарихына терең үңілген тұңғыш қыпшақтанушы ғалым Әбжан Құрышжанұлының Архон, Енисей жазба ескерткіштер мен Кодекс Куманикус сынды көне жазбалардың қазіргі қазақ тілімен арасындағы байланысын зерттеп, жүзге таяу ғылыми зерттеу мақаласын жазып, бірнеше іргелі монографиялық еңбегі жарыққа шыққан еді. Сондай-ақ конференция аясында Халықаралық Түркі академиясының демеушілігімен жарық көрген Әбжан Құрышжанұлының Юсіп Ұлық Хас Хажиб Баласағуни, Құдатху Білік және Формы и значения падежей в языке Кодекс Куманикус атты кітаптарының тұсаукесер рәсімі өтті. Осы орайда биылғы Түбі бір түркіміз фестивалінде бүгінгі жас ұрпақтың бойында бауырмалдық пен өз тарихын ардақтау, құрмет сезімін арттыруға тағылымды үлес қосары сөзсіз. Қазақтың тарихынан ойып тұрып орын алған ғылыми еңбектер қанша уақыт өтсе де құндылығымен өзінің мәнін жоғалтпасы анық. Құрметті көрермендер, біз хабарымызды әлемнің қызықты жаңалықтарымен ары қарай жалғастырамыз. Леонардо да Винчи жапонша сөйлет, тек андроид кейпінде. Механикалық ғалым Токио қаласына ұйымдастырылып отырған халықаралық көрмеге келушілерді сәлемдесіп қарсы алды. Алайда өзгелердің назарын аударған тек Леонардо ғана болмады. Әлемнің түпкір-түпкірінен жиналған 450-ге жоқ компания өздерінің жаңа зерттемелерін ұсынды. Мысалы, мына табиғи апат салдарын жоюға арналған роботтар. Олар еш қиындықсыз ойлы-қырлы жер бедерімен жүріп өтіп, үлкен қалдық сынықтарын жоя алады. Компания өкілі Сатоши Кочиами былай дейді. Бұл мәселелердің барлығы әрине адамға бағынышты, сондықтан гуманоидты роботтар бұларды орындай алады. Егер мәселе есікті ашу немесе баспалдықпен көтерілу жайында болса, гуманоидтар бұл жағдайда жарамды болып саналады. Бірақ құтқарушы роботтар адамзатқа пайдасын ғана тигізіп қоймайды. Олардың кейбіреулері билеп тамаша өнер көрсете алады. Кез келген құрастырушы роботтың әрейді болғанын армандайды. Менің ойымша біздің беше де әрбір шаңарақта бола алады. Бұл
Британ елінің тұрғындары селфиге түскенде ең жабырқаңқы түрге енетіндігі ресми түрде дәлелденді. Лондондағы Somerset House музейіндегі көрмеде өздерінің зерттеулерінің нәтижесін ұсынған зерттеушілер тобы осынай қорытындыға келді. Жоба авторлары қыркүйек айының бір аптасында Instagram әлеуметтік желісінде жарияланған мыңдаған фотосуретке талдау жасаған. Өздерінің зерттеулері үшін мамандар әлемнің Бангкок, Берлин, Лондон, Мәскеу, Нью-Йорк және Сан-Паулу сияқты 6 қаланы таңдап алған. Мысалға Сан-Паулуды алсақ, оны картадан тауып алуымызға болады. Бұл елдің адамдарының жүзі жарқын келеді. Сондай-ақ олар селфи жасағанда бастарын сәл қисайтады екен. Біздің жүйеміз бұл ерекшелікті анықтауға мүмкіндік береді. Ал енді Лондон тұрғындарын алар болсақ, адамдардың жүзі байсалды, байыпты және көбінесе қатқыл. Оның себебін анықтау өте қиын. Жоба авторларының сөзіне қарағанда Сан-Паулу мен Бангкок тұрғындары жайдары көрініп, жүздерінен күлкі үйіріліп тұрады. Олардың кейінгі орында Мәскеу мен Нью-Йорк қалалары еншілейді. Зерттеу нәтижелері әрбір қаланың ерекшеліктерін анықтады. Мысалы, Лондонда көбінесе егде тартқан ер адамдар селфи жасаса, Бангкокта суретке түсудің бұл әдісі жастар арасында кең тараған. Әйелдер арасында селфи жасаудан Мәскеу қаласы озық тұр. Әлемдік желіде жарияланған мегаполис тұрғындары селфиінің 80% нәзік жандарға тән. Өнер дегенде Қазақстанның халық әртісі, актер, режиссер Райымбек Сейтметовтің өнер жолы қиын жол, оған талмайтын қанат, таусылмайтын шабыт керек дегені еріксіз есіме түседі. Меніңше бәрінен қиыны театр әртісі болу. Мысалы, кинода әртістің қайта ойнауына мүмкіндік берілсе, ал театрда бәрі басқаша. Иә, көрерменнің көз алдында өнер көрсететін театр әртісі өзінің рөлін басынан аяғына дейін абыроймен сомдап шығу керек. Сондай өнердің ұлы жолында әлемдік классикадан бастап, заманауи қойылымдарда өнер көрсетіп келе жатқан Мұхтар Әуезов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық драма театрының актері, Қазақстанның еңбек сіңірген мәдениет қайраткері Бекжан Тұрыс біздің студиямыздың қадірлі қонағы. Қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз саға. Таң ертеңгілік көңіл күйіңіз қалай болып тұр? Бәрекелді аға. Аға, өміріңіздің 20-25 жылы театрмен тығыз байланысты. Жалпы театр сыншылары бір жазып жатады ғой, осы әрбір актердің өзінің бір жұлдыз шағы болады, бір биікке көтерілгетін бір дергезі болады деп. Осы сіз сондай кезіңізді қандай образдармен байланыстырасыз? Образ көп қой, мен образдан бұрын осы кеше бір образ жасап шығарым деуге болады. Ол образ, сол жаңағы сіз айтып атқан образ, ол мен өзімді өзім ойнадым. Жаңа өзіңіз айтып атқандай, мен шындығында ширек ғасырдан аса театрда қызмет етіп келеді екен. Бірақ елге не бердім, елде не алдым. Оның үстіне жасым 50-ге толған кезде, етжүрегің езілмесе, еліге де елді ойланмасаң, онда менің азаматтық көк тиынға да керегі жоқ шығар деп, сонымен мен сол өнердегі Бекжан мен өмірдегі Бекжан екеуін біріктіріп, бір керемет образ жасап шығардым десем болады. Ол менің ішкі жанайқайым. Жүрек арызы бүгінгі замандастарға деген, бүгінгі қоғамға деген. Ойлайым, енді қазіргі айтушылардың, айқыштардың тілімен айтсақ, жаман болмаған сияқты, сондықтан тағы да бір сәтті образ жасап шығардым ғой деймін. Бәрекелді. Аға, кейде актерлерге бітімі бөлек, ерекше көзқарастағы қаламгерлердің шығармаларында ойнау бақыты бұйырады. Қай драматургтың туындысы сіздің жан дүниеңізге ерекше әсер етті? Бізде мынандай бір қалыптасты. Өзі шетелдің классикасына көп жүгінеді. Шетелдің көп классикасын қойсақ дейді, сонсын бір жаңа бағытқа, бір жаңа шылдап қойсақ деп жатады. Мен кейде осы нәрсені онша толықтай келісе алмаймын, өйткені кешегі тақыр жерден театр ашқан біздің өзіміздің өнердің серкелері бар. Анау театрдың қазынға, театр құрылу тарихын тұтқалар болған бірнеше буын өкілдері бар. Бүгін санаулы ғана уықтары қалды. Сол кісілердің салған өзіне, олар біздің елдің дәстүріне, өнеріне сүйінген болатын. Тақыр жерден театр ашты, керемет өнерді көрсетті. Енді бұлай бүкіл әлемдік театрлардың несімен салыстырғанда біздікі кенжелеу болуы мүмкін, бірақ ал енді бағасы жағынан келген кезде ойып тұрып орын алатын кәдімгідей өзіндік қолтаңбасы бар театр. Сондықтан мен енді ылғи да айтып жүремін, біз жарайды батыстан басқадан алдық, ал енді қазақтан да алары болу керек қой. Кешегі Әуезов салған, Мүсірепов салған өзіміздің дәстүрлі мектебіміз бар. Енді біз неге оны басқаларға
өз мектебімізді көрсетпеске деген менде ылғи сондай бір жанталаспен жанайғай жүретін рас. Осы ойыңыздың жалғасы іспетті сұрақ. Ол қазір сахна өнеріне талап күшейіп келе жатыр. Осы қазақ театрын бір әлемдік деңгейге көтеру мақсатында шетелден режиссерлар шақырылып жатыр. Осы театрдың көркемдік деңгейін арттыруға осы режиссер шақыру шетелден қаншалықты ықпал етуде? Қазір бұл біз шетелден алдық, көрдік, үйрендік, енді олар бізден алсын деген нәрсе. Біздің енді мен қандай ниетпен, қандай себеппен шақыратынын білмеймін, бірақ мен өз басым ойлаймын. Солар сол жағы біздің қазақтың ол өздерінің дүниесінде емес, біздің өзіміздің дүниемізде Әуезовтің жағы, Мүсіреповтің басқа да жағы үлкен драматургтарымыз солардың дүниесін алып қойса, соның қазақтың ішіне кішкене үңілсе екен деп, қазақтың қандай екенін білсе екен деп жүрген мен қазақпын. Жаңа сіз айтып отырсыз ғой, қай образда деп. Мен айтар едім, мен Әбіш ағамыздың осы Абылай хандағы дивана образы мен шындығында бір үлкен бір белеске жеткізді ғой деп, өйткені мен сол кісілердің өзінен, сол кезде елбасының өзінен үлкен баға алған болатынмын. Бір ғасырдың өнін жеткізе білдің деген. Енді одан артық баға жоқ шығар деп ойлаймын актер үшін. Ұлыңыз Мағжан өзіңіздің қасыңызда 5 жасынан бастап әкем театрда жүрді. Уақыт өте келе сахнаға қайта оралып жатыр. Осы ұлыңыздың актер болғанын жалпы қаладыңыз ба? Жоқ, мен өз басым қалаған жоқпын. Сондықтан да мен Мағжанды алшақтау ұстадым. Оқу бітіргеннен кейін де мен балам айттым, өнердің жүгі ауыр, оның тартатын тауқыметі одан да ауыр. Сондықтан бір үйде бір адам жетеді балам. Сен енді кейбір өнерде әрине бәрі жақсы деуге болмайды. Кейбір әділетсіздік тұстар болып жатады, оны көзімен көрген кездер болды. Сен мұндайға шыдай алмай қалуың мүмкін балам. Сондықтан осы өнерде оның үстіне қазір сенің қаншалықты өнерге сол дайын екеніңді білмеймін, бірақ сен басқа салаға барсаң деп, біз энергетикалық институтта өзі физика математика школын бітірген, мектебін бітірген, жақсы оқыды, сонсоң энергетикалық институтта жақсы тәмамдады, Ресейге жағы, грантқа жағы, магистратураға дедер болды, бірақ соның бәрін тәрк етіп, жоқ әке, мен өзімнің жүрегімді тыңдайыншы, сізде мені түсініңізші, мен оқи алмаймын ары қарай, мен сол қайтадан өнерге барғым келеді, театрға барғым келеді, сондықтан маған рұқсат беріңіздерші деп анасына менен рұқсат сұрады. Басында әрине келіскен жоқпын, сонсын анасы көндіргендей болды. Сонымен келісім беріп, биыл бірінші курста оқып жатыр өнер институтында, жаңа Жүргенов атындағы. Бірінші курста оқыса да Мағжан киноға түсті, біз өте қуаныштымыз. Оған қоса ұлыңыз екеуіңіз «Ұлым саған айтам» атты бенефис шоуға қатысып қайттыңыз. Бірге өнер көрсеттіңіз. Иә. Жалпы әке мен бала арасындағы қарым-қатынасты сахнаға алып шығуыңызға не түрткі болды? Бүгінде менің замандастарым бар, менің де үлкендер бар, менің де кішілер бар. Біздің қазақтың өзінің дәстүріне, өзіне тән дәстүрі бар, салты, әдет ғұрпы бар. Содан айнып жатқан бүгінгі менің замандастарды көрген кезде. Бүгінгі енді мен бәрі деп айтпаймын, тарихын тегін білмейтін бір ұрпақтың өсіп жетіліп келе жатқаны мені шошытты. Сонсоң кейде енді біз сөйлеген кезде, сұхбат берген кезде сұлу сөйлейміз, сұлу сұхбат береміз. Ол неге солай болу керек? Мен оны неге осы бір іспен, осы неге мен сахнада үлгісін көрсетпеске? Өйткені енді ол бізде ана Ресей театрларында, Мәскеуде бар, бізде бірақ осы Қазақстанда нәрсе болмаған екен. Сондықтан мен осы нәрсені қолға алып, бұның астарында көп дүние бар, енді ұлым саған айтамның астарында. Сол жағы бүгінгі өсіп келе жатқан жас ұрпақтың, сол Мағжанның замандастарының намысын жанып, солардың жағы осы елдің де жердің де киесі сендерсіңдер деп, опасыздыққа емес, отаншылдыққа, тексіздікке емес, тектілікке тәрбиелейтін. Солардың бір осы қазіргі жастардың бойында бір сөніп баратқан рухты қайтадан жаңарту. Өйткені қазір енді көп айтып жүрміз ғой, енді өзекті мәселе ол, біз бұл кезде ғана емес, бұрыннан да келе жатыр ғой, бірақ осындай бір адамдар түрткі болып сол немен келе жатқан. Сондықтан бір әлгі өр рухың болмаса ұлтың да жұртың да сау болмайды дейді. Оның үстіне қазіргі енді қарап отырсаңыз, осы бір елді ойландырып, жұртты толғандыратын дүниелердің діңкелеп тұрған шағы екен. Көптің көңіл көңілшек дейміз, ылғи сол бір жағы арзан шоудың жетегінде кетіп жатыр. Сол бір кішкене ұлттың бойына бір сілкініс жасайықшы, оятайықшы. Бір көп дүниелер айтылды,
өткірді дүниелер айтылды. Мен сол кешке келген көрерменнің аузынан енді көп жақсы сөздер естідім. Енді сыншы ол қашанда ең үлкен сыншы ол уақытпен көрермен ғой, сондықтан көрерменнің бұл кешке деген бағасы өте бөлек болды. Өйткені мен өзім 40-қа толған кезде де баламның аузына сөз салып, әйел адам 40-қа дейін әрін бермесе ол қасиет, 40-қа келген адамның есі кіріп есеп бере алмаса ол қасірет деп, бір 40 жасымызда сондай бір есеп бергенбіз, сонда да бір бөлек дүние жасаған болатынбыз. Ал енді бұл жолғы дүниенің өз салмағы ауыр болды, жаңада айтып отырмын ғой. Бір едігедей елді ойлап ет жүрегің езілмесе, ұлтың туралы айта алмасаң, онда менің азаматтығымнан деп. Соны мен осы тек қана сөзбен емес, осыны бір осындай дүниемен, іспен бір дәлелдеп көрсетейікші. Бүгінгі енді кейде айтып атамыз ғой, бір жаңағы жастарға сын айтып атамыз. Бірақ солардың бәрінің өзі тәрбиенің де білімнің жүйесінің бәрінің темірқазығы отбасынан басталады. Сондықтан біз отбасымызда баламызға қандай нәрсе үйретіп жатырмыз, баламызға не айта алып жүрміз. Ұлт бойындағы тектілікті тірілту үшін жасалған сол, мен өз баламды сол жағы қазақы мінезде ұлтты сүйуге үйретіп келе жатырмын. Оны сол ертең көрген ел балаларына сондай нәрсені бойларына сіңіріп өсірсе деген ниет қана. Бәрекелді. Аға, рұқсат болса әңгімемізді осы жерден үзе тұрып, сіздің бенефисіңізді біздің әріптестеріміз арнайы түсіріп, бейне сюжет әзірлеген еді. Соны тамашалап алайық. Бәрекелді. Ақылбай ақсақалдың ойлы сөз келелі ақылын қазақтың тыңдағанына кемі 20 жыл болды. Сол кезде ешкім мына қарияны сомдап отырған актер 30-дың ожақ бұжағындағы жап-жас жігіт деп қабылдамады. Оның қылшылдаған жас екенін біле тұра олай демеді. Неге? Өйткені Бекжан Тұрыс жастайынан қазақтың даналығын, қоңыр тірлік, қоңыр мұңын бойына әбден сіңірген азамат еді. Ол теледидарда яки сахнада ғана өз болмысын ұстанбады, өмірімен де қабыстырды. Ол бойлаған тереңдікке көп көргендердің де, көп жасағандардың да көбі бойлай алмады. Сол үшін Бекжан Тұрысты дуала ауыз абыз деп қабылдады. Бекжан ағамыз шындығында да нағыз өнердің майталманы. Бүгінгі күні елуде ел жаңа деп, өзде бір жаңашылдыққа, жаңалыққа ылғи да ұмтылып жүретін жан. Сондықтан да біз бағалаймыз бала күнімізден осы ұят болмасынан көрдік қой ең бірінші ол кісінің өнерін. Содан кейін келе оқуға түсіп Алматыға спектакль көре бастадық. Әр спектакльін асығып келетінбіз. Мына 5 минутқа бір той деген спектаклін әр қашан келіп көре беретінбіз. Сергелдең болған серлер өте керемет образдар сомдады. Бекжан Тұрыстың кейіпкерлерін жіті бақылап жүргендер біледі. Әр кейіпкері әр бөлек. Ердің жасы 50-ге, ағамыз үлкен дайындықпен келді. Осы жолғы бенефисте актер Бекжанның, азамат Бекжанның абыройының салмағы да ерекше көрінді. Адалдығы, азаматтығы, өресі, бәрі-бәрі Бекжан Тұрысты ғана емес, жанашырларын да қанаттандырып, бір серпілтіп өтті. Бұл бенефисте актер әке ұлының ғана емес, бар қазақтың бойынан жан шырып қазақылықты іздеді. Үлкен-үлкен ақылын ата-баба аманатын айтты. Бұл кеңесті атан түйеге артса, оның да белі қайысып кетер ме еді. Жас Мағжан қалай қабылдады? Бізге сол қызық. Енді маған шын білсем, әкем кішкентай кезімнен сондай тәрбие беріп жатты. Енді әкем қазір ұлтымыздың болашағына, саулығы мен салауаттығына, бүкіл болмысы мен қадір қасиетін арттыруға өз ойларымызды ортаға салсақ деген еді. Негізі осы кешті бастайтын кезде. Енді ұлтты сүю, ұлтты шын сыйлаудың не екенін, ұлттың рухы көтерілгенде ғана басқа халықтардың алдында беделді болатын әкем кішкентай кезімнен бастап ұмтылып келетін. Бұл той, бұл бенефис Бекжан жаққан шырақтың жарығының деңгейінде байқатты. Иә, ол бақытты, ерекше бақытты актер екен, әке екен. Бар қазақ енді Ақылбай Бекжан бақытты болардай үлкен әріппен жазылған қазақ болса екен. Тілек сол. Жақсы, ал біз сұхбатымызды ары қарай жалғастырамыз. Аға, енді осы қойылымды көрермендер қалай қабылдайды деген уайым болған шығар сізде? Аллаға шүкір, бәрі
ойдағыдай болды. Біздің енді ең бастысы жазған авторым да, қойған режиссер да, ішінде ойнаған мен де, Мағжанда бір дөп табылған бір үштік болдық, төрттік болды деп айтсақ болады. Сондай бір көп енді қазір әлеуметтік желілерде жазылып айтылып жатыр, соған қарағанда жаман болмаған сияқты. Бәрекелді аға. Аға, сіз әйгілі Шолпан Жандарбекованың класында оқыдыңыз, әкем театрға атақты Әзірбайжан Мәмбетов атамыздың шақыруымен келдіңіз. Жалпы осындай корифейлердің тәлімін алдыңыз, тәрбиесін көрдіңіз қысқаша айтқанда. Сондай алыптармен кейінгі сахнаға келіп жатқан жас толқынынан қандай айырмашылықтарды байқайсыз? Телеарналарға келіп, хабарға қатысып жүрдім, бірақ мен ешқандай театрға қиянат жасаған жоқ едім. Бүгінде сол танымалдылық пен атақтың құрбаны болып, бүгінгі жастарымыз сол көптеген сериалдар қазір өз қаптап кеткен. Сол сериалдардың, сол жағы бір шоулардың жетегінде кетіп театрда сырып қойып тастап жатқандарға мен ылғи өзімнің өкпемді айтып келе жатырмын. Өйткені бізді өнерге баулыған кезде біздің ұстазымыз, мен бұны айтудан ешқашан жалықпаймын, бөлек тәрбиелеген болатын. Сондықтан о баста айтқан кезде де, балам, сен мына жерге өнер ордасына келіп түскеннен кейін сенің бойыңа Алла берген бір дарын бар. Ал енді сол дарынды Алла берген талантқа адал қызмет ет деген болады. Өнердің баспалдағын адал атта деді. Мен сол адалдықты арқалап келе жатқанмын. Кейде енді айналаңдағы жағы өнерге қиянат жасап жатқандарды көргің көрмейін десең көзің бар, айтпайын десең сөзің бар. Бүгінде ол айтып жатсаң сені жақсы көріп жатқан адам жоқ. Кім әділеттілікті қазір жақсы көреді? Бірақ оған айтпайын десем менің арым жібермейді. Сол кезде апаларымыз айтады, өнерді өнері зор адамнан үйренеді. Біз сол зор адамдардың тәлім тәрбиесін алдық, сол кісілердің қолына су құйып, солардың қажетін жарадық, енді көп нәрсе алдық. Енді сол алған нәрсемізді кейінгі ұрпаққа аманат етіп жеткізгіміз келеді. Бірақ сол аманатты бүгінгі ұрпақ қалай арқалап жүр? Осы мені кейде көңіліме күдік келтіреді. Өнер тірі мінезінен айырылып баратқан сияқты. Соны қайтадан бір тірілсек дейміз. Сол сүйіспеншілікті театрға, өнерге деген, өнерді өтірік емес, шынайы сүйсекен дейміз бүгінгі біздің жастарымыздың. Аға, сіз өнердегі образдарыңызды қалай зерттейсіз, образға қалай енесіз? Мен ана Бауыржан Қаптағаев деген ағам бар, қалжыңдап кейде айтады, Әлібекжан, сен мен сияқты бетіңді жағы өтіріктен қатқылдандырып, сөзіңді бүйтіп бер жағынан айтасызсаш, жасыңа жетпей кетіп қаласың ғой деп қалжыңдап жатады. Ол енді әрине қалжың, бірақ мен образ деуде алдыма жан салмайтын актермін. Шындығы керек, ол өзім мақтанғаным да емес, оны менің әріптестерім де айта жатар. Мен алған күннен бастап мен сол образдың түбіне жетпей мен сахнаға шықпаймын. Сондықтан ол ізденіс бәрі, іздеу. Кейде алған дүниеміздің өзі жаныма жатпоқ қалуы мүмкін. Сол жатпоқ қалған кезде көп нәрселер сол қай жерде бар, сол жерден іздеймін. Оның себебі деп айта аламын, мысалы кезінде осы Жындыхан Өмірзая спектаклін Баққожамыздың қойған кезде Жындыханаға барғаным. Қарттар туралы спектакль қойған кезде сол қарттардың ішкі шын жан дүниесін ұққым келіп, солармен сөйлескім келіп, солардың ішкі дүниесін, ішкі жан таласын, арпалысын сезгім келді. Соны мен сахнада берсем дедім. Сондай нәрселерді көрдік. Енді кейде бір енді анау ертедегі бір нәрселер болып жатады. Енді оған келген кезде тарихқа жүгінеміз, тарихқа. Таңғы уақытта студиямызға келгеніңізге мың да бір алғыс. Бүгін енді 15-ші желтоқсан, ертең барша Қазақстан тәуелсіздік күнін мерекелейтін болады. Осыған байланысты сіздің тілегіңізді естісек. Тәуелсіздік ең біріншіден бізге қазаққа Алланың, мынау тәуелсіздік үлкен сыйы, Алланың берген үлкен сыйы. Сан ғасырдан бері бабаларымыздың аңсап жете алмай кеткен, сол бабаларымыздың қанымен, жанымен мына еліміздің маңдай жерімен келген тәуелсіздігіміз болатын. Бар қазақты бауыр тұтатын біздің жастарымыз көп болса екен дейміз. Еліміздің еңсесі биік болса екен дейміз. Осы бір Алла Тағалам халқымыздың иманын кемелдендіріп, ынтымақ пен татулықты түп етіп өмір сүруді нәсіп етсе екен дейміз. Әумин аға. Бәрекелді, осылай уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз аға. Ашылып әңгіме айтқаныңызға, салихалы сұхбат бергеніңізге, ісіңізге, кәсібіңізге, өнеріңізге табыс тілейміз, өміріңізге береке тілейміз аға. Рахмет. Құрметті көрермендер, ал біздің таңғы жүздесуіміз осымен өз мәресіне жетті. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.